осылайша варафана бa'дакум фауқа бa'дин даражат. Дүниеде мен дейді сендерді бір-бірлеріңнен артық қылып қойған дейді. Дүниелік артықшылық. Алланың артында артық емес ол. Түсіндіңіздер ғой? Ол хайыр деп аталмайды Алланың алдында. Абырой деп аталмайды ол Алланың алдында. Дүниеде мен дейді бөліп берген. Қандай дәрежеде бөлген кезде жалияттахиза бa'дакум бa'дан сухриян. Яғни біреуің жұмыс беруші, біреуің жұмыскер. Мен болсын істеп қойған дейді. Жұмыс беруші жұмыс беретін жағдайға өзінен жеткен жоқ дейді. Мен жеткізгем не айтар екен деп. Күндердің бір күні оған бір имам қазіргі заманда немесе бір досы барып, бір туысқаны барып, қарағым намаз оқы, Аллаға шүкір ет дейтін кезде, Алла Тағала естеймін, білем дейді, қазір не айтатын дейді. Осы күнге дейін бұны оған жақсылық деп санағам дейді дүниені. Қазір енді өзінің өз үкімін өзі шешеді дейді қазір қараңыздар. Сол кезде қойшы өзім жеткем мынаған дейтін болса, бітті. Мал қалады, мансап қалады қасында, бірақ Алланың алдында абырой түсіп кетеді. Ал өзін айналып жүрген адамдардың алдындағы абырой түспейді, өйткені бұл абырой құнсыз. Бұл дүниедегі адамзаттың стандартындағы абырой. Ол түк шешпейді Алланың қасында.